Нагай, сонымен біздің қонағымыз келіп жайғасты, таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Мырзабаев Абай Төленбайұлы, кәсіпкер. Және де дәл осы 356 күннің 200-ден аса күнін шетелде өткізетін жан. Солай ғой? Иә. Қош келіпсіз. Қош көрдік. Сіздің Шымкентке келген күніңізді, сәтіңізді пайдаланып, өзіңізді арнап қонаққа шақырып отырмыз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет, рахмет. Яғни сіздің кейбір таңдарыңыздың біздің Қазақстанда емес, өзге елде ататыны бар ғой, солай емес пе? Иә. Күн тәртібі режим ауысқан кезде қандай сезімде боласыз, қандай үйреніп кеттіңіз бе әлде? Енді сағаттың айырмашылығы бар дегенде әлі өзіміздің елімізге келгенімізге әлі 24 сағат болған жоқ. Әлі өзім қалыптаса алмай отырмын. Бірақ енді сағаттың ауысуы өте қатты әсер етеді негізі. Ұйқы жағынан, демалу жағынан, себебі ол жақтан кейгіз ұйықтамай бұл жаққа келген кезде өзіміздің елде енді таң атып, күндіз болып атады. Сонымен қайтадан жалғастырып кете беретін кездері болады. Енді қараңыз, Абай Төленбайұлы кәсіпкер, және ол Қазақстанда сонымен қатар өзге елде көп болады. Яғни жаңа айтып кеттім, 200-ден аса күндерін өзге елде өткізеді. Яғни көп саяхаттай кетуге болады, иә? Ол әрине іс сапармен бірінші орында, одан кейінгі орында жаңағыдай арнайы демалыс, иә? Демалыспен де барады деп айтсақ болады. Енді қараңыз, Абай аға өзіңізді біз шақырып отырмыз бүгінде. Жалпы қыс ауасында, Шымкентте болсын, жалпы әлем елдері осы қыс ауасын демалған жақсы көреді, иә? Мысалға біз өзімізде қыс болып жарамсақ, жаңағы туристер дейікші, басқа елге барған туристер жаңағы күннің ыстығында қыздырынып, бір суреттерін салып, видеоларын жүктеп, мен саяхаттап жатырмын деген сияқты бір осындай ақпараттарын бүгінгі таңда әлеуметтік желі арқылы көру қиын емес. Күн санап көрсек болады, таныстарымыз да әріптестеріміз келіп жатады. Десек те әлі шетелге енді шықпаған мүлдем бір шығуға ниеттеніп жүрген жандар да көп арамызда. Соларға бір өзіңіз ақыл кеңес беру мақсатында шақырып отырмыз. Яғни сондай адамдарға біз көп дүниені білмеуі де мүмкін, иә? Соларға білу үшін қандай ақпарат берсек болады, қандай пайдалы тұстары бар, немесе бір пайдасыз тұстары бар деген сияқты сауалды өзіңізге қойғанды жөн көріп отырмын. Ең бірінші сізге сұрақтана бастағым келіп отыр. Жалпы өзге елге бару ниеті ойымызға орағаннан кейін, сол ел таңдау керек қой, иә? Сол елді кейбіреуіміз мысалға жаңағыдай біреудің айтуы бойынша таңдайды, біреу таныс тамыр арқылы, біреу жарнама арқылы таңдайды деген сияқты, негізі қалай таңдаған дұрыс? Негізі өзіңізге жаңағыдай енді қазіргідей сенетін адамдардың пікірі, сол кісілердің айтуы бойынша таңдаған дұрысырақ болып есептеледі. Себебі қазіргі таңда жарнаманың өте дамыған уақыты, яғни кейбір жарнамалар нақты асыра сілтеу жарнамалар өте көп болғандықтан ол жерге барған кезіндегі жағдай мүлдем басқаша болуы мүмкін. Сізде өзіңізде болып па еді осындай жағдай? Ондай жағдай өзімде жарнамаға сену арқылы бір екі рет болды. Одан кейін көрінесе жаңағыдай таныс кісілерден сұрастыру арқылы, шынымен олар сол қонақ үйлерде, сол демалыс жайларында болғанын, сол жақтан демалып келгеннен кейінгі қалдырған жаңағыдай әсерлерінен сол жерлерге барған кезімдегі ол әлдеқайда жарнамадан жоғары есептеледі. Яғни жарнамаға сене бермеңіздер дегіңіз келеді ғой? Жоқ, жарнамаға да сену керек. Қатты сенбеңіз, да? Соншалықты қатты сенуге болмайды. Иә, кейбір әдет бар ғой, жаңағы бір ақпарат шықса, сол міндетті түрде астында комментарияны ашып оқиды ғой. Иә. Кім не деп жатыр, жұрттары қалай деп жатыр, жақсы ма жаман ба, осы да дұрыс қадам сияқты негізінде, иә? Иә, комментарий да дұрыс негізі, бір енді толық дұрыс болмаса да енді қандай пайызға өлшеммен бір ықпалын тигізеді дейсіз ғой, иә? Енді қараңыз, адамның қалтасына қарай, қаржысына қарай жаңағыдай қонақ үйлерінде бағасы әртүрлі. Десек те кейбіреулерінде қымбат қонақ үйді бәрі жақсы, арзан қонақ үйді бәрі жаман деген пікірде қалыптасып қалады, иә? Олай дұрыс емес. Негізі қайсысы дұрыс, иә? Қалай таңдаған дұрыс? Негізі олай дұрыс емес. Егер мен енді өзім тәжірибемде көбінесе шетелге іссапармен шығамын, яғни сол іссапарға, яғни бір аптаға барсам, 4 күнде, мысалға 5 күнде жұмыстарын бітірсем, қалған 1-2 күнде жаңағыдай демалуға тырысамын. Соған байланысты біреулер, яғни тек демалу мақсатында шығып жатса, яғни сол демалатын жағажайға, демалатын орындардың қасына алған дұрысырақ болады. Себебі мысалға кей кезде болады, енді елімізде барлығы қалталы азаматтар мен азаматшалар деп айтпаймын. Мысалға яғни теңізге қараған беті, немесе жағажайдың өзінде тұрған беті үш есе қымбат болуы мүмкін, содан кейінгі тұрған жаңағыдай қонақ үйден. Яғни ол кісілерге жаңағыдай, даже тіпті мен өзімде сол
үшесе арзан қонақ үйге барып, айналып, сол жағажайға да баруға болады. Тек бір несі жағажайды көрінісі болады? Yeah, бір көрінісі ұйқыдан тұрған кездегі деген бір әсері ғана бір неше есе қымбатқа келуі мүмкін. Ал яғни оның жағында сервис жағына, не жағынан тіпті кей кездерде сәл арзанырақ қонақ үйлерде қымбат қонақ үйлерден қарағанда жақсырақ болып та шығады. Кей кездерде 5 жұлдызды қонақ үйді таңдайсыз да, одан керісінше 4 жұлдыздан да төменірек сервисті көріп қаласыз. Бірінші орында не маңызды? Сервис па, жоқ әлде жағында бағасы ма, жағында теңізге жақын орналасқан жерінде ме, негізі демалысқа шыққан кезде, жалпы шетелге шыққан кезде? Негізі сервис маңызды ғой. Енді адам өз елінен өзге елге, немесе өз елінен өзінің қаласынан басқа қалаға болсын, қандай жағдайда демалу мақсатында шығатын болса, яғни ол кісі өте сондай керемет әсер алып келуі өте маңызды өз. Ол кісінің көп ақшаны үнемдеп келгені, немесе тағы да басқа жағдайлары емес, үнемдеп келгені маңызды өз етпейді. Ол кезде бірінші орында жаңағыдай сервис жағынан өте керемет жаңағыдай не алу арқылы, әсер алу арқылы там демалу деңгейі бағаланады. Өзіңіз шет тілін білесіз бе? Шет тілін мен білмеймін. Мен енді өзіміздің ана тілімізді білемін, қазақ тілімізді, орыс тілімізді білемін. Шет тілін мен білмедім. Шет тілге шыққан кезде қалай болады бұл жағы сізде? Қиындық тудырмай ма сізге? Мен үшін енді шет тілге шыққан кезде кей кезде аудармашылармен жүремін, кей кезде аудармашысыз да жүре беремін. Бірақ қиындық тудырады. Бірақ біз қолыңызға сөздіктің кітабын алып, немесе телефонға арнайы қосымшалар бар ғой, жаңа ағылшын сөздіктері деген сияқты. Сонда пайдаланып, ол да бір шет тілін білмей шетелдіктердің ортасында жүру өзінше бір қызық болып есептеледі. Себебі енді адам болғаннан кейін адамның қарны ашады, тамақ ішкісі келеді. Ондай кездерде де көп жағдайлар болды. Мысалға Қытай елінде жүрген кезімізде барып жаңағыдай меню дейді ғой, жаңағы Ас мәзірі келген кезде, енді ол Қытайдың тілінде мүлдем түсінбейсің. Осы бұйрығын осы жазуларынан біреуін тапсырма бересің, келесің, жей алмайтын тамақ. Одан кейін тағы басқа бетін, екінші бетінен тағы біреуін беріп көресің. Енді 3-4 берген кезде біреуі бір кішкене болсын, сәл жеуге келетін тамақ келеді, сол кезде соны алып жейтін. Әбден шығын тапсыз ғой тамаққа келгенде. Ондай жағдайлар өте көп болады, иә. Бірақ бір жағынан енді былай айтқанда қызық. Мысалға кей кездерде сіздің қалап тұрған нәрсеңізді сұрап сіз түсіндіре алмайсыз. Енді ол былай айтса адамның өте үлкен тәжірибе десе де болады. Керек нәрсеңізді білмейтін адамдарға соны жеткізіп түсіндіре білу деп. Ол біздің кәсіпкерлік жағынан өте көп. Есесіне жеп көрмеген, атын білмейтін жаңа бір тағам жеп қайтасыз дейсіз ғой. Иә, ондай жеп қайтасыз. Енді өзге елге шығудың бір артықшылығы сол елдің тарихын білуге, жалпы ерекшелігін білу деген сияқты ғой. Сол кезде бірден бір керек адам ол гид, иә? Иә. Арнайы. Өзіңіз жалдағансыз ба? Жалдағансыз ба? Мен негізі гидті арнайы былай жалдамаған, бірақ жаңағыдай әр қай елде болсын, бір күн немесе екі күн маған жаңағыдай демалысым болған кезде міндетті түрде сол елдің тарихи бір жеріне барамын. Ол кезде ол жерге барғанда міндетті түрде гидтің көмегіне жүгінемін. Себебі мен гидтің көмегіне жүгінбесем, ол барлығын мен көзбен сырттай көремін. Ғимаратты, кейбір мүсіндерді, кейбір заттарды, ал оның түп мағынасын мен түсінбеймін. Сол үшін ал гидпен жүрген кездегі барлығының, мысалға кей кездерде болады, осындай деген патша ұстаған, осындай деген патшаның жататын жері болған, осындай деген ненің несі болған, осындай деген жаңағыдай саясатының арқасында осы елді осындай жерді осынша уақытта жаулаған деп гидтердің түсіндірген кезіндегі әсері, ол гидсіз өзіңіз барып тек көзбен көргеннен 100 есе жоғары деп айтамын. Құндырақ ақпарат аласыз, иә? Құндырақ ақпарат аласыз, құндырақ әсер аласыз. Түсінікті. Енді қараңыз, әдетте біз өзге елге шықсақ, бірінші орында туған туысымызға, бауырларымызға, үйімізге бір есек зат алып келуге тырысамыз. Сол елдің жаңағы саттық нарығын білмейтіндер үшін кедесіп қаламыз, осы алдап жібереді,
немесе қымбат баға сатып жібереді деген сияқты. Осыны алданып қалмас үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Енді алданып қалмас үшін адам әрине сәл өзін пысығырақ ұстану керек. Енді жаңағыдай қазіргі кезде бір зат тек бір жерде ғана тұратын заман емес қой. Қазір бір зат бірнеше жерде тұрады, яғни бірнеше жерін бағасын талдау арқылы салыстырмалы түрде жаңағыдай. Яғни ол жерде сіз бірінші рет келді деп ешкімнің жаңағыдай түр келбетіне жазылып тұрмайды ғой. Ондай нәрсені егер білдіріп ол сіздің білдіріп қойса да мысалы білдіріп қойса енді оны басқа сауда нүктесіне барып білдірмеуге тырысу керек та. Сол кездерде қайда жүрсеңіз де өзіңіз еліңіз жүргендегідей сенім жүру керек дейсіз ғой. Иә, қай жерде болсын қысылмай қымтарылмай қай жерде болсын еркін жүру керек. Өйткені жер бетін енді адам баласына жаңағыдай жаратқаннан кейін жер бетінде еркін жүрген ол дұрыс болып есептеледі. Қай елде болсын, не Қытайда жүрсек те, не жаңағыдай Европада жүрсек те, себебі ол қытайлықтар бізде де жүр, бізде де еркін жүр. Ол түрік елінің азаматтары бізде де жүр, бізде де еркін жүр. Біз де сол елдерде, сол жерлерде еркін жүруімізге тиіспіз. Түсінікті. Ал енді жолға шыққан кезде кәдімгі қоларба дейміз ғой, немесе жаңағы чемодан дейміз, сөмкелеріңізді үнемдеу үшін, заттар үнемдеу үшін, әуре болып көтеріп жүрмес үшін ең керек керек дүниелер не деп айтар едіңіз мысалы? Енді егер өзіңізге бармаған елдерге, бармаған жерлерге болса, тек қана керек ең қажетті бір күндік, екі күндік қана киімдеріңіз алған дұрыс деп есептеймін. Себебі әйел азаматы болсын, ер азаматы болсын, әсіресе енді әйел азаматтарына көбірек байланысты, басқа елге барғанда міндетті түрде киімді көбірек алады. Сол үшін олар бұяқтан да киім алса, ояқтан да киім алса, ол қайтар кезде жаңағыдай ауыр жүк болады да жаңағы ұшаққа не болмай қалады. Сол себептен өзінің жаңағы бір күндік не екі күндігін ғана алып барғаннан кейін уже сол елден, сол елдің жаңағыдай ерекшелігімен, сол елдің өзінің жаңағыдай не дейді сәнімен киініп, сол елдің несімен неғылған жақсырақ болады. Немесе шықпас бұрын сол елдің жалпы ерекшелігін біліп алу керек сияқты, иә, ауа райын біліп алып, климатын біліп алып. Ауа райы енді өте маңызды есептеледі. Мысалға ана жаңағыдай біздегі ер адамдарда майка дейді жаңағыдай, олардың көбірек алған дұрыс. Мысалға ана Қытайда, Гуанчжоуда, Шанхайда, ол жақтарда ауа райы өте ылғалды, ылғалдығы соншалықты, яғни моншаға самолеттен түскенде бір парға кіргенде әсері болады. Ол жақта бір күн киген киімді ертесіне кие алмайсыз. Себебі азаннан кешке дейін тек қана сол пардың ішінде жүрген сияқты әсері болады. Енді мынау мұхиттың жағасына өте жақын орналасқаннан кейін енді ондай елдерде көбінесе жаңағыдай сондай киімдерді көбірек алған жақсы. Қалың жеңілжелпі киімдерден гөрі жаңағыдай жеңілжелпі. Қандай елдерде болдыңыз? Енді өзім өзіңізге ең сол елдердің ішінде бір әсер еткен бір қай мемлекет? Біз маған енді қай елге барсам да біз енді мен Қытай елінде көп болдым, Турцияда көп болдым, түрік елдерінде, сосын өзіміздің көрші Ресей елдерінде, Әзербайжанда, Өзбекстан елінде көп болдым. Енді әр елдің өзінің бір Европада да болдым. Әр елдің өзінің бір артықшылығы бар, әр елдің өзінен бір алатын жақсы жақтары бар, және де сонымен қатар кем тұстары да бар. Әсері енді қазіргі мынау мысалға Түркия елі мынау келетін сырттан келетін туристтерге өте көп жағдай жасаған. Мысалға біздің қонақ ретінде жақсы қарайды дейсіз ғой, иә? Бізде мысалы бұрынғы мынау СНГ елдері дейді ғой, мысалы біздегі елдерге кірген қарапайым мысалды айтайын, адамдар мысалы басқа елге баратын болса ол жақта андай екен мындай екен деген кері не қалдыруы мүмкін. Себебі біздегі менталитеттің өзі, біз мысалға көшеден басқа ұлтты көрсек біз ой мынандай не қаптап кетіпті, немесе қара нәсілдер қаптап кетіпті, немесе түріктер бізді қаптап барады деп басқа көзқараспен қарап қоюымыз мүмкін да. Ол жақтарда турист келді деп барлығы керісінше жаңағыдай қарсы алады. Ол жақтарға барғандардың барлығы келген кезінде жақсы әсермен адамдарға жеткізу арқылы ол адам қалай жарнама жасап қойғанын білмей қалады да. Ал естіп отырған адамдардың
барлығы сол елге барғысы келіп тұрады жағдай болады. Енді біздің елдегіде жаңағыдай менталитет жағынан, көзқарас жағынан сәл сол жағынан көбірек ал қазіргі таңдағы мәдениет министрліктері бар, солар көбірек жұмыс жасаса, яғни біздің елге келген туристер азаматтар да сондай дәрежеде әсер қалатын болса, біздің елге де турист жағы өте дамиды деп есептеймін. Тағы да біздің қазақ елмен шетелдегі жаңа айтыңыз көп болдыңыз. Қандай қасиеттерді қанша сұр салыстыра дедіңіз мысалға? Ерекшеліктері туралы. Немесе әттеңай дейді, немесе біздің де ұтатын жерлеріміз туралы салыстырмалы түрде көрген түйгеніңіз. Мысалға басқа елдермен салыстырғанда әрине біз енді өзіміз қазақпыз, енді жаңағыдай ауылда өскен, енді бізге енді ол қанша жағдай жасаса да шетел, тек қана көруге болмаса, ол елде мысалға мен өзім жеке басым тұруға ондай нем жоқ та. Яғни өзімнің Қазақстаныма мысалға қанша жетпейді да, қай ел болсын, қай жер болсын. Ал олардың өздерінің, егер біздің Қазақстанға келген кездегі келіп көргісі келетіні бір сондай бір ерекшелік, жаңағыдай бір нелерге бір узкий направлениелер дейді ғой, жаңағыдай сондай жақтарына көп көңіл бөлсе біздің Қазақстанда да. Мысалға Қытайға барса өздерінің таяғымен, мысалға Турцияға барса өздерінің жаңағыдай шыны несімен шай береді дегендей. Біздің Қазақстанға келген кезде, мысалға осы өзіміздің қаланың өзінде бес бармақ тамақты көп жерлерде кездестіре алмаймыз. Яғни бізде де бар өзбекский кухня деген бар, басқа кухня деген бар, бірақ қазақтың жаңағыдай ұлттық асханасы дегендей сирек дейсіз ғой. Өте сирек. Енді кейбір кездерде бізде де қаламызда бар, бірақ ол жерлердің өзінде жаңағыдай спирттік ішімдер сатылып жатады. Мысалға кей кездерде мынау біздің нағыз қазақтың асханасы деп көрсеткен кезде, жаңаларды көрген кезде көбісі теріс пікірге қалыптасып жатады. Себебі мынау мұсылман елдерінен келген қонақтар әсіресе олар ондай нелерге, жат нәрселерге өте қатты мән береді. Абай Төленбайұлы, енді қараңыз, Шымкент қаласы бұл биыл біздің 2020 жылы біздің қаламыз үшін, еліміз үшін өте маңызды оқиғаларға толы, иә, мәдени астана болып жатырмыз, тмд елдерінің астанасы деген сияқты, абайдың 105 жылдығы көптеген елде аталып өтілетін деген сияқты. Енді туристер тартылып жатыр, жылдан жылға көбейіп жатыр, десек те сол туристерді көбірек тарту үшін, олардың қызығушылығын ояту үшін, ол бір келіп теріс оймен емес жаңағыдай қызығып екінші рет қайтадан келетіндей үшін не істеу керек деп ойлайсыз мысалға? Неге мән беру керек деп ойлайсыз? Әр елге әртүрлі, мысалға дүниежүзіндегі әр елдің әртүрлі өзінің ішкі жаңағыдай несін зерттеу керек, дінін зерттеу керек, әдет ғұрпын зерттеу керек. Мысалға мына мұсылман елінен келетіндерге олар күнделікті 5 парыз намазын оқу олар міндетті. Яғни олар келген кезінде олар уақытын жібермейді. Яғни бізде жаңағыдай темір жол вокзалдарында намазхана жоқ. Яғни олар мысалға жүретін бір жерден түскі ас ішеді, бір жерде мысалға бізде мега деп атамыз, немесе жаңа Шымкент плаза деп атамыз. Мысалға ол елдерде, өздерінің елдерінде барлық жерде жаңағыдай өздеріне толыққан намаз оқуына, дәрет алуына жағдай жасалынған. Олар көбінесе сол жағынан жаңағыдай не алып қалады. Ал мысалға басқа елдерді алайық, мынау Қытай жағын, басқа жағын, енді оларда көбінесе біздерге де жаңағыдай сондай китайский кухняны, немесе жаңағы дунганский кухняны, енді өздерінің солардың жейтін тағамдарында да біраз жаңағы ас мәзіріне қосуымыз керек. Ол өте маңызды болып есептеледі. Олай болса, сізге бүгін келіп ақыл кеңесіңізбен бөліскеніңізге алғысымыз шексіз. Енді қай елге барсаң да өзіңе керек дүние алып қайтасың дейді ғой. Сондай жақсы дүниелерді өзіміздің елімізге де енгізуге тырысса әрбір қазақ баласы, иә. Біздің де қаламыз көркейіп, бізде де жаңағы басқа елдегідей жақсы дүниелер қолға алынар еді, иә, бастама болар еді, көркейер еді деген сияқты. Сәттілік тілейміз сіңізге. Рахмет. Жақсы бастамаларда ұйытқы бола беріңіз дегіміз келеді. Алла қаласа. Құрметті көрермен, біздің сұхбатымыз аяқталды. Арнамен бір болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.